Құрметті клиенттер, серіктестер және әріптестер! Міне, 2021 жылдың аяқталуына да аз ғана уақыт қалды. Біз жаңа 2022 жылдың қарсаңында тұрмыз. Әрине, өткен жыл ешқайсымыз үшін оңай болмағаны анық. Алайда дағдарыстың өзінен ақ мүмкіндіктерді қарастыратын болсақ, ең қиын жылда сәтті бола алады. Мысалы, 2021 жылы компаниямызға 16 жыл толды. Біз клиенттеріміздің бізге көрсеткен сенімін жоғары бағалаймыз. Серіктестерімізге және әріптестерімізге өзара тиімді жұмыстар мен жобалар үшін алғысымыз шексіз. Жаңа жылыңызбен! Сіздерге сәттілік, жаңа жыл жетістіктерге толы жыл болсын!